Қазақ балалары француз ертегісімен де сусындайтын болды. Осыдан 70 жыл бұрын жазылған Антуан де Сент-Экзюперидің «Кішкентай ханзада» атты шығармасы қазақшаға аударылды. Атамұра баспасында 3000 данамен басылған туынды бүгін Алматыда таныстырылды. Кітапты француз тілінің маманы Жанар Қонаев аударған. Көркем безендіріліп, сапалы аударылған басылым Франция мен Қазақстан мәдениет маусымы аясында шығарылды. Сондықтан шараға қатысқан Алматыдағы Францияның бас консулы бұл кітап екі ел достығын нығайтуға жол ашады дейді. Жалпы «Кішкентай ханзада» әлемнің бірнеше тіліне аударылған көркем туынды. Ол оқырманын ертегіліне еліктіріп, бейбітшілік пен достыққа шақыратын шығарма. Баспагерлер бұл қазақ қоғамының да сүйікті кітабына айналады деп отыр. Оған дейін де бұл кітап 100-ден астам тілдерде жарық көрген. Қазір енді қазақшасы сол бұрынғы варианттарды сақталып, біздің қазақ баспагерлерінің деңгейін көрсететіндей дәрежеде шығып отыр. Қазақшаға өте жақсы аударылған. Жеңіл оқылады және басқа тілдердегі таралымы оқырмандар қандай көп болса, қазақ тілінде де сондай көп болады деген сенімдеміз.